12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, әнсүйер ағайын эфирде бірәннің тарихын қаузап таныстыратын. Бірән хабары және мен Жұлдыз Бейсек. Жер бетінде қандай мақтау болса, барлығын қыз балаларға айтсақ артық етпейді. Себебі қыз бала бәз біреудің қарындасы, әпкесі, қызы, ең бастысы бір үйдің анасы. Қыз деген ана, ана деп қана, бағала оны, бағала дейді. Расымен арамызда жүрген әрбір қыз болашақ ана, ал ананың орны әрқашан бөлек. Өздеріңіз байқағандай бүгінгі әніміз қызғалдақ қыздарға арнап жазылған ару ғұмыр әні туралы. Ару мейірім, ару күннің өзіндей, ана әлемнің жүрегіндей, қазақ қызы жанары мейірімге, жүзі жылылыққа, жүрегі қамқорлыққа, көңілі күнге ұқсаған әлемде жоқ бірегей бейне. Сондықтан да болар ақындарымыздың ән жырына арқау болған. Бірі, мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған, қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран бабам десе, енді бірі, бота көз қаз омырау марал мүсін, жарқ етсе жаулап алар жанар дүшін. Қазақтың қызындағы сұлулықты әлемді алтай налсаң табар мүсін дейді. Бірінің авторы Исраил Сапарбай болса, екіншісі Темірше Сарыбаев. Қазақтың нәзік жүректі ақын қызы Назира Бердалы аруларды қалай жырлапты? Экранға назар аударайық. Адалдығы болмаса, аңсатар ма? Ару деген әдемі әрқашанда. Өмір атты іздеген ән сапарда бақыт. Әр таң оған ерекше күліп келген, әр көктемнен ерекше үміттенген. Дәл осылай зуларын біліппен мен уақыт. Кеше ғана бәйшешек гүлде едім, күнге қарап көктемде күлген едім. Бүгін мүлде өзгеше күйгенемін шіркін. Жайқалады гүлзары көңілімнің, мен қазақтың қызымын, келінімін, мен елімнің ертеңге сенімімін мүмкін. Жаңаша боп туады жанған күнім, аспанында арманның самғап жүрмін. Ағы некелі жарыма арнаулымын мәңгі. Жарық қылам жер бетін нұр сәулемен, қырық шырақтан құралған құрсау денем. Бесігімді тербетем шырқау менен әнді. Мен әйелмін, әлемнің анасымын, үміт жеңген әр кезде жанашуым. Күлкісі күн, тәні нұр, санасы мұң менмін. Нәзікпін мен, сол үшін айыптымын, ғажап түске боядым ғайыптының. Не десең де, бақытқа лайықтымын, сенгін. Әрине, бұл өлең өздеріңізге өте таныс. Себебі, бұл өлең бүгінде әрбір үйде, әрбір тойда, әрбір қуанышта, әрбір оқу орнында айтылып жүрген әнге арқау болды. Біз бұл әдемі өлеңнің қалай әнге айналғанын ақыннан сұрап білген едік. Бірге тыңдайық. Ару ғұмыр әнінің өлеңі 2005 жылы дүниеге келді, бірақ оның тарихы одан да ерте басталды десем болады. Бір кіріс беретінде айтып өтейін, 1997-98 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде оқып жүргенде бізбен студенттермен кездесуге ақын Фариза Оңғарсынова келді.
сол кезде Фарзабайдың «Қыз ғұмыр» деген кітабы өмірге келген болатын, жарыққа шыққан еді. Сол кітапты алып, бәріміз ақыннан қолтанбалыға ұмтылдық. Сонда ол кітап менде әлі бар, «Қыз ғұмырға» Фариза Байлай деп жазып берді. Назира, «Қыздар бақытты болуға тиісті» деп. Сол сөз бір менің көкейімде қалып қойды, бірақ неге тиісті, неге болу керек, неге ол міндетті болуға, ол қыз балаға бір ауыр жүк артып тұрған жоқ па деген сияқты ойымда сұрақ қалды. Арада жылдар өтті, менің де журналистика факультетін бітіріп, қара шаңырақ, 100 жылдық тарихы бар Қазақ радиосына жұмысқа орналастым. Сол жерде жүріп, бір мына әріптесім, композитор Бағлан Әбіжан маған қыз баланың бүкіл ғұмырын суреттейтіндей бірге бір ән шығарайықшы деген ұсыныс тастады. Сол кезде жаңағы Фариза апамыздың «Қыз ғұмыр» деген кітабы, оған жазып берген қолтаңбасы мен есіме түсіп, мен ойладым, бұл өлеңнің ішінде қыз бақытты болуға тиісті, міндетті емес, мен бақытқа лайықтымын деген сөз болу керек. Әрбір өмірге келген адам, мейлі ол қыз болсын, мейлі ұл болсын, бақытты болуға лайықты ғой. Біз өмірге бақытты болу үшін келдік. Осы сөзді қазіргі заманауи тілмен айтқанда месседжді мен жеткізгім келді. Және бұл өлеңнің бір ерекшелігі менің ойымша, бұрындары да қазақ қыздары туралы әндер, өлеңдер көп жазылды бізде. Үкілі кәмшат дегенде, мысалы, мен қазақ қыздарына қайран қаламын деген. Енді қыздарға, аналарға арналған әндер бізде өте көп. Бірақ бұл қыздың өз атынан айтылатын туынды болды. Мен әйелімін, әлемнің анасымын, үміт жеңген кезде жан ашуым, күлкісі күн, тәні нұр, санасы мұң, мен. Осылай келеді, осы өлеңді жазып, Бағлан екеміз дайындап, сонан кейін әнші Қарақат Әбілден аға ұсындық. Дәлірек айтқанда, Бағлан өзі бірінші көрсетті, Қарақат бірден ұнатып, ғашық болып, әлі радиодағы кабинетіне келіп, сен керемет өлең жазыпсың, маған ұнады. Осы менің бүкіл болмысым сипаттап тұрған сияқты. Менің ғана емес, бәрі қазақ қызының көкейінде жүрген сөздер ғой осы. Кеше ғана бәйшешек күнде едім, күнге қарап көктемде күлген едім. Әр көктемнен үміт күткен, бәйшешек гүл сияқты нәзік гүл қыз бойжеткен. Бүгін ана болды, бесігін тербетіп отыр. Мен қазақтың қызымын, келінімін, мен елімнің ертеңгі сенімім деген сөздер бар. Яғни қыз баланың сондай шешек гүлдей сәтінен бастап, бір толысқан, бүкіл әлемді аналық жүрегімен жақсы көретіндей деңгейге жеткен сәтін суреттейтін өлген. Әрине, ол кезде жас болдық, Бағлан да мен де ол кезде 25 жас шамасында 25-ке де толмаған кезіміз шығады. Бірақ жаңағы Фариза секілді апаларымыздың қазақ қыздары жайлы жазған қаншама өлеңдері, қазақ қыздары тарихта болған, олардың өмірі, осының бәрі сол 25 жасында мен әйелмін, әлемнің анасымын деп айтарлықтай маған күш қуат берді, рух берді. Әлі күнге дейін қазақ қыздары, әйелдері бұл әнді өзінің бір бой тұмары сияқты айтып, шырқап жүреді. Өміршең ән деген әнді. Әлбетте, әнге сұранып тұрған әдемі лириканы әуенге айналдырып, қазақ даласын әсем сазға бөлеп, қазақ жүрегін нотамен қытықтаған сазгер Бағлан Бәбіжән. Композитор неге осы өлеңді таңдады? Өлеңнің құдіреті неде? Ақынның шынайы жүрегінен шыққан жыр маржандары сазгерге қалай әсер етті? Сөз кезегін сазгерге берсек. Назира Бердалының сөзіне жазылған менің «Ауру ғұмыр» деген әнім жобасы мен 2004 жылы дүниеге келген болатын. Бұл әннің идеясы негізінде осы біздің қазақта әйелге арналған, әйел туралы ән жоқ деген идеямен ұсыныс тастаған
өзіміздің жерлесіміз ауылдас әппен Бағдат Сәмединова болатын. Шын мәнісінде бұл тақырыпқа біраз ойлану керек болды. Ән қандай болу керек? Әйел, адам, әйел туралы айталатындай, толғанатындай, ол қандай әуен болу керек деген ой мені біраз толғандырып жүрді. Ол кезде мен Қазақ радиосында істеймін. Музыкалық танымдық хабарлар редакторымын. Сол дүркіні таң уақытта, таң 9-да келеміз ғой, 8:30-9 уақытында мен жұмысқа келе жатқанда, жаяулатып, сол желтоқсан көшесімен келе жатқанда ойыма осы әуен келді. Жұмысқа жеткенше мен аңылдап, бұл бір таң әуен, көптен бері мен ойланып жүрген, іздеп жүрген әуен осы екенін біліп, ұнылдап, ұмыт қалмайын деп айтып келдім радиоға жеткенше. Радиоға кіргеннен кейін бірден студияға кіріп, ұмыт қалмайын деп әуенді студияға, дыбыс жазу студиясына бастырып жазып алдым. Одан кейін радиода әріптесім Назира Бердал деген ақынымыз жұмыс істейтін, сол Назираға бірден айттым, мен осындай ән шығардым, осы әнді тыңдап көрші, осы әнге сөз жазу керек болып тұр деп, тақырыбы осындай әйел адам туралы деп. Содан Назира ертесі күні әннің формасының күрделілігіне қарамастан, бұл күрделі форма негізінде үш жолдан кейін жаңағы қайырып отырып, екі қысқа жолдан кейін үшінші жол ұзақ болып отырып, сондай күрделі форма, соған құрылысына қарамастан Назира ертесі күні сөз жазып әкелді осы әнге. Бұл әнді ең әуелі әрине біз Бағдат Сәмегеноваға айтуға бердік, себебі ұсыныс тастаған сол кісі болды ғой. Бірақ ұзақ уақыт бойы ән айтылмады да, бір сәті түсіп осы радиоға қарақат деген кезде маған осындай бір ән керек болып жүр, тың ән деген кезде осы әнді мен қарақат қосынып көрдім, оған ұнады және ол аранжировка жасады, бізден сахнаға алып шықты. Ол 2004 жыл болатын. Содан кейін ол қарақаттың репертуарына екіп, сіңіп, халыққа осы қарақаттың орындауында насихатталып кетті. Бұл «Ару ғұмыр» деген ән. Сөзі мен сазы үйлескен әнді көмейінде бұлбұлы бар әншінің орындауы бір ғанибет емес пе? Қарақат Әбілдина бұл әнді өзіндік мінезімен, даусымен, қоңыр үнімен қалың жұртшылыққа ұсынғанда халық бірден қуана қабыл алды. Солай қазақтың сүйікті әндер қоржынына тағы бір ән кеп қосылды. Біз авторларға және әншіге алғыс білдіреміз. Хабарымызды Ғафу Қайырбековтің бір шумақ өлеңімен түйіндейміз. Әр қашан Алла тілімен иманатпен, адамдық ар абырой инабатпен, ақындық жүрегіммен қазақ қызы сүйемін сүттен таза махаббатпен. Сен де бір халық қалпы ұлттың иісі, қашанғы берекенің құттың иісі. Сен бөлек, сен тербеткен ақ бесіктен сан сабаз ер азамат шықты кісі. Осымен хабарымыз тәмәм, ән көңілдің ажары, ән жүректің ғазалы, таусылмасын біздіңдар әуендердің ғажабы. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған, тыныш та бейбіт заманда, бақытты да бақуатты ғұмыр кешуімізді Раббым нәсіп еткей. Шешек көлді едім күнге қара, көктемде
Келінімен